Uzun Bazar Bayılı. Selametsiz be. He, Hasit. Otur. Keşir, uaktım tığız et. Ne jañalık bar? Sizbe birge oturganımdı eşkimden körbegen dürüs bolar edi. Mınau siz tapşırgan iş. Eştene çıkpaydı. Arız berüşüñiz ayağasından aynıp çıga keldi. Берген арызын да сиздин айтуңуз менен өтүрүк жасалган наукастын баш тартуун да көз алдымда жыртып тастады. Талгатың айнып кететинин мен билгенмин. Энди эмне иштемексиң? Эчтеңе? Сизге да берер кеңешим сол. Энди аларды мазаламай коюңуз. Onsuz da bir adam jerlep otur. Sosun kişkentay balalar auru. Menin ne isteytin jeretpey ak koy. Men alardı kurtpay koymay. Öz erkiniz. Bırak. Endi bul iske meni aralastırmaңыз. Siz üçün zaңды бұрмалаудан әбден шал. Bul sizdin ötünüşüңізбен жасаған соңсын болсын. Өтініш? Сен маған көмектесуге міндеттісің, әлде ұмытып қалдың ба? Пара мен ұсталғанда құтқарған кім? Осы уақытқа дейін түрмеде шірейтін едім. Мына прокуратурада жұмыс істеп жүргенімде менің арқам. Сондықтан Әсет, менің айтқанымды істейсің. Tursun Bazarbayalı. Bile bilseniz ol para da sizden balığınız bulan. Özünüzde kırcık durmaz şun. Benim kolum ot kösediniz. Al kutkarsanız onun ötemin bayağı da kaytarga. Sonduktan odan bulay en men izlemeyiniz. Bu son sözüm be? Сау болыңыз. Данияр балам. Тыңдап қоямыз ба? Мен сенің алдында кінәлімін. Сол үшін кешірім сұраймын. Өз әулетімді өз қолыммен талқандай жаздаппын. Кешір мені. Кешір. Қызымның өлімі маған қатты ауыр тиді. Әкенің балаға деген махаббатына күшті не бар? Иә, Дәмірдің сенсіз өсетінін ойлағанда есім кірді. Немеремді өз қолыммен жетім қыла жаздаппын. Анасынан айырылған аздай. Данияр, балам, сен нағыз мықты маман екенін көрсеттің. Адамның өлімін құтқарып қалу үшін қандай бір мүмкіндік болса, соны құр жібермедім. Рахмет саған. Дәрігердің ең басты ережесі осы. Қараш. Дәмірдің қалай өзгеріп шығатынын қараш. Бұрын бөтен адамға мүлдем жоламаушы еді, ә? Иә. Жүре керек шақса. Ал Дамир өзінің психологиялық ерекшелігіне байланысты осының бәрін бойына тез қабылдайды. Иә. Анасының жүрегі сезеді. Бірақ ол уақыт өте келе сейіледі. Құралай жүректі өзіне бейімдейді. Бірақ баланың оған бауыр басып кеткені дұрыс емес. Дұрыс айтасың. Сондықтан қазір бар күшімізді Дәмірдің тез емделіп кетуіне жұмсауымыз керек. Иә.
Kaysın koyamız Demir? Ne kara? Tülkü. Kaldarınız kalay? Raksa. Oğlunuz son da etti. Tek söylemeydin ökünüştü. Әйтпесе талай әңгіме айтар едік. Күндердің күнінде сөйлейтін болады. Жүр ғой балам, кеттік пе? Жүрші. Неге? Асығып тұрсыздар ма? Біз Дамир мен әлі ойын ойнайық деп едік. Кейінірек ойнарсыздар. Дамыту ойынына бару керек. Әйме күрделі. Үзіп алмау керек. Данияр Әлімханұлы. Әлгі кісілер сізді маған ота жасағаныңыз үшін алып кетпек болды ма? Оған алаң болмаңыз. Бәрі дұрыс. Сіз мен үшін тәуекелге бардыңыз. Неге? Мен жай ғана өз жұмысым істедім. Енді сауықтыру курсын жандас өткізеді. Вақты барып тұрыңыз. Көріс кеше. Жарайды. Келе ғой. Кел. Тұр. Кейін оны есін жүр. Жүр ғой. Әне ата. Қараш. Әне. Ата келді. Сәлем деп. Қойманы қалпына келтіре алмағандықтан тауарларды амалсыздан құрттық. Ондағы дәрілердің жалпы бағасы қанша еді? 150 мың доллар. Әлгі хирург тағы біреулерді жіберіпті. Олар да тексеріп жатыр. Жалпы тауарларды құртқанымыз дұрыс болған сияқты. Біліп қойса түбімізге жетеді. Әзірше дәрі-дәрмекті алдырмай тұра тұру керек шығар. Әрине түсінем, бизнес қан ұқсан келеді, бірақ амал жоқ. Наулет бізді шығынға мұқта отырғызып кетті. Айнашты солардың кесірінен қаза болды. Қойманында талқандаған солар. Жоқ, кешіруге болмайды. Күйеу баласын түрмеде шірту керек еді. Тақылған кезде қорқып кетті ғой ана Талғат. Енді не істемексіз? Күте тұруға жет. Бәрібір кек алам. Менің атымды жиі еске алатын болады. Әке рұқсатты? Кел. Мынау науқас әйелдің коронарлық ангиографиясы. Жас 58-де күре тамырының атеросклерозға шалдыққаны көрініп тұр. Стенд қою керек. Жарайды, бұл мәліметтің бәрін Даниярға бер. Неге әке? Бұл әйелді мен өзім емдеп жүрмін. Даниярдың өз науқастары бар. Өзің ота жасамақсың ба? Иә, түк қиындығы жоқ. Кеуде қуысын ашпаймыз. Қолымнан келеді әке. Мен сені ота жасаудан жарты жылға шеттеткенін ұмытып кеттің бе? Орталықта қаласың ба, жоқ па? Онда шешкен жоқпын әлі. Бірақ Данияр сені орталыққа керек дәрігер деп отырған. Әке, бұл оңай ота. Жасайлым. Тек рұқсатыңыз беріңізші, өтінем. Адамның өмірін құтқарып қалуға мүмкіндік беріңізші. Жарайды. Бірақ бұл жолы сақ бол. Қателік көрін ба? Жарайды, уайымдамаңыз. Сеніміңізді ақтайын. Бар. Бейбіт Талғатұлы, жаныңыз бос па? Әрине бос, отыра қойыңыз. Не оқып отырсыз, білсем бола ма? Бір науқас әйелдің картасы. Ертең ота жасаймын. Әкеңіз рұқсат етті ме? Иә, рұқсат берді.
Стенд қой керек. Жақсы жаңалық қой. Айттым ғой. Әкең сені далада қалдырмайды. Енді қалай дайынсың ба? Дайынмын. Енді барыңды салып, өзіңді көрсет. Екеуміз қазір үй құрастырамыз. Кестік пе? Мені қолыңа ұста. Мына бөлшектермен қазір қабырғасын құраймыз үйіміздің. Ал мына бөлшектермен... Не болды саған, балам? Жарайды. Ештеңе құрастырмаймыз. Не істейміз енді? Маңғыра, маңғыра. Басқа ойын ойнаймыз, е? Маңғыраш. Маңғыра. Картоп, е? Не көріп тұрсың тағы, қараш? Айтшы. Айтшы, балам. Жарайды, ойнамаймыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сіз мұнда не істеп жүрсіз? Мен Дамирге келдім. Сәлем. Екеуміз үй құрастырамыз ба? Кел. Ба. Я, жарайсың. Енді мұнаны қоямыз кер. Мұнаны саламыз кер. Қызық екен. Құралаймын ойнайсың. Ал мен не ойнамайсың ба сонда? Жарайсың, Дамир. Қараш, қандай әдемі болды, е? Кешіңіздер, Дамирді тамақтандыру керек. Е? Рұқсат па? Әрине. Дамир, жүр ғой тамақ ішеміз. Жүр. Сосын келіп ойнайсың. Жүр. Дамир. Ей, балам, қой болды. Келіңіздер, әдемі. Гүл алыңыз. Сәлемет. Жігітім, гүл алыңыз қызыңызға. Бәрі әдемі, керемет. Бекер ақ. Керек емес. Ренжімеңіз. Жарайды, уақыт жоқ, кеп тұрыңыз. Рахмет сізге, Құралай. Уақыт жоқ. Негізі менің сізге бір өтінішім бар еді, дәрігер. Я тыңдап тұрмын, айта беріңіз. Дамир, мен жиі жолығып тұруыма рұқсат етесіз бе? Арамызда бір байланыс бар сияқты. Ең болмаса, ем аяқталған шақасында болайын. Құралай, сізге қалай айтсам екен? Менің балама көмектескіңіз келетін білем. Бірақ алайда, оның сізге бауыр басып қалуына жол бермеміз керек. Неге? Сіздің кеудеңізде менің әйелімнің жүрегі соғып тұр. Ал Дамир болса, сол жүректің бие өрісін сезеді. Сондықтан сіздің айтқаныңыз істейді. Тіліңізді алады. Уақыт өте келе ол бие өріс жоғалады. Сол кезде менің балам қиналатын болады. Ал сіздің өз өміріңіз бар. Қысқасы, Дамир сізге бауыр баспау керек. Айтқаныңыз келгені, Дамирге де сізге де керегім жоқ солай ма? Құралай, тағы да қайталап айтамын. Сіздің өз өміріңіз бар. Мен сіздің жүрегіңізді ауыстырған кезде, өзіме әйелімді Дамирге анасын қайтаруды ойлаған жоқпын. Дамир қайтсе де, анасыз өмір сүріп үйрену керек. Ал сіз жассыз, сұлусыз, таланттысыз.
Бар өміріңіз алда. Жақсы бір жігітті кездестіріп, тұрмысқа шығыңыз. Бақытты болыңыз. Маған керек сол. Ал бізді ойламаңыз. Бізді де бәрі жақсы болады. Жарайды. Шындықты айтқаныңызға рахмет, дәрігер. Қалың қалай, Құралай. Қаным саған көмек сен. Тартшы қолын бермек. Сенің маған көмегім керек жоқ. Өзім барым. Саған не болды? Неге бұлай сөйлесесің? Мен жай ғана көмектесім келді. Одан басқа жазығым не? Менің қазір мазам болмай тұр, Ермек. Өтінем, ерден келші. Әйтпесе ауыр сөздер айтып тастауы мүмкін. Саған не болды? Түсіндіріп бере аласың ба? Ермек, мен басқа адам сүйем. Дәрігеріңді ме? Дәрігер мен басқасы мамаңыз емес. Енді келмей қойшы, өтінем. Біздің арамызда бәрібір ештеме болмайды. Шындықты айтқаныңа рахмет. Құсағын не болды? Тұрыштық ба жадым? Ата өтіне барыңыздар. Ешкімді көргім келмейді. Жарайды. Жүріңіз аға. Келерге келтірмейік. Тынығы басын. Ертең келерміз. Ермек жан. Не болды сендер? Не тағы Құралай мен ренжісіп қалдыңдар ма? Жоқ ата, оны не дегеніңіз? Ренжіскен жоқпыз. Ал? Ол маған басқа адамды дәрігерді сүйетін айтты. Не дейді? Жетпеген осы еді. Қой, жағдай ұшығып кетпей тұрғанында, оны бұл жерден тездерге әкету керек. Сауықтыру емі аяқталғанша әлі екі апта бар ғой. Дәрігермен өзім сөйлесіп көрейін. Алаңдама. Ештеңе алаңдама, алаң болма. Неге өмір осыншама әділетсіз? Түсінбеймін. Көрерсіз. Бәрібір оны қол жеткізем. Жүр. Жүр кеттік. Алға қайтайық. Жүр. Бұлай жаман емес. Сырт қасерлерді саналы түрде қабылдайды. Демек, ми дұрыс жұмыс істей бастаған. Егер де әлгі дамытатын ойындарды өзбей, қоршаған ортаны көбірек аралатып отыратын болса, ми барлық ақпараттарды түгел қабылдай бастауы мүмкін. Профессор, сонымен сіз не айтасыз? Не айтуға болады? Аутизмнің құлан тазасы ауқып кету. Бұл тек құдыреттің ұқтиярындағы шаруа.
Енді құдырет деп күтіп отыра беруге де болмайтын шығар. Ары қарай не істейміз? Жоқ, отыра бермеу керек. Курсты үзіп алмау керек ең бастысы. Егер де сырттан келетін ақпараттар тоқталып қалатын болса, ми жұмыс істеу қабілетін тоқтатады да тығырыққа ұшырайды. Ондай жағдайда қайтадан қалпына келтіру өте қиынға түседі. Сол жастағы деңгейде өмір бақи қалып қоюы мүмкін. Профессор, тағы да бір сұрағым бар еді. Мына біздің орталықта әйелдердің біріне балам бауыр басып қалған сияқты. Анасын есінен сүретін сияқты. Иә, ондай болады. Әсіресе анасының жоқтығын сезіп жүрсе. Ондай байланыстың бір жақсы, бір жаман жағы бар. Егер де баланың психологиялық процесін дамуына әсер ететін болса, оған қарсылық жоқ. Ал егер де артық эмоциялық салмақ түсіретін болса, ондай байланысты дереу тоқтату керек. Себебі қазір оны анам деп жүрген бала. Ертең бәрін түсінген уақытта бұл сенің анаң емес деп қалай айтасыздар? Дұрыс айтасыз. Солай. Жарайды. Сауығып кетуіне тілектеспін. Рахмет сізге. Қазір шығарып сол. Иә, Данияр. Талас айтқан ғой, естідіңіз ғой, профессордың айтуы бойынша табиғат аясында жиі уақыт өткізу керек дейді. Ендеше мен әке шешеме апарып қайтайын. Оның үстіне ол жақты өзі де жақсы көреді. Құрал еді кішкене ұмыттыру керек секілді. Дұрыс айтасың. Өзіңді демалып қайт. Жарай ма? Тура бүгін шығыңдар. Жақсы. Айтпақшы, Құралай қазір сауықтыру курсынан өтіп жатыр. Ол жағынан халың болма. Бейбітке тапсырам ғой. Жарайды. Қазір. Мен профессор шығып салайын. Жақсы. Қане балам, не дедің қайталаш? Арт. Қане, жүрі, жүрі. Қане, қазыма барамыз, жаңына барамыз. Көресің ба? Сипала, сипала. Тазеш. Есіңе сақтап алықтың ба? Ата әжең айтып бересің. Түсіндің ба? Ассалаумағалейкум. Аман сау апа. Құлындарым ау. Хабарлап қоймадың ба? Тамақты ертерек жасақ қоятын едім ғой. Әрі омаңыз апа. Біз келгенше асығып келдік. Бай жатқыза ғой. Қазір ауада демалсын. Қалайсыңдар? Бәрі жақсы ма әйтеуір? Тыныштық ба? Тыныштық әке. Аман есен. Өздеріңіз қалайсыздар?
Belki emdeli üçün kalay. Сауығып келе ме? Не, ақырындап жаңа жүрегіне үйреніп келе жатыр. Әке, апа, менің сіздерге жақсы жаңалығым бар. Айта ғой, айта ғой. Айта ғой, алтын. Дамирді емдеуге болады екен. Ойбай ау, сан сүр шүкір. Жүрегім бекер сезбеген екен. Тәубә, тәубә. Жазылу үшін қандай ем қабылдай? Қайда апарасың? Табиғат, таза ауа. Мына дамыту ойындарын тоқтатпау керек екен. Түстерді ажырата бастады. Жан жағын орарып тани бастады. Айтпақшы бағана, жолда келе жатқан кезде жылқыны көріп бірден ат ат дейді. Қойш! Иә. Өзім таңғалып қалдым. О, қолының шағым сол. 5 жыл бойы бөтен адамдар жанына жақындатпай жатырқаушы еді ғой. Иә. Өз көзіммен көрмесем, мына жағдайға дәрігер ретінде сенбесем. Әке ретінде ше. Әке ретінде енді әрине. Ұлымның сауығып кететініне сендім. Оны бүгін профессор бекетіп көрді. Бәрі жақсы болады дейді. Ол қазір қоршаған ортамен тығыз араласу керек дейді. Көргенін, сезгенін, естігенінің бәрін бойына сіңіре береді екен. Біз бірер күн осында боламыз апа. Бұл Дамир үшін пайдалы. Жақсы, жақсы. Бұл шынымен де үлкен қуаныш болды ғой. Керемет хабар болды ғой, құлыншағым ау. Жатсын қарашы. Сен келемін деп едіңіз ғой. Қызым ессіз ғашып болып қалса, неге келмеймін? Мұны сізге ермек айтып жүрмеймін. Иә. Ермектің жүзі жабырқаулы ғой, қызым. Енді мен не істеуім керек? Оны ренжіткім келген жоқ. Сені түсінемін. Кінәламаймын да. Қайта сенің сезіміңді түсінуіңе көмектесейін деп келдім. Менің бе? Әрине. Кейде біздің сезіміміз шындыққа жанаса бермейді. Қалай? Шынайы сезім бірден ояна қоймайды. Бір көргеннен ғашық болу, ол сирек кездесетін құбылыс. Мысал, сен дәрігерді көргенде бірден ғашық болып қалған жоқсың ғой? Жоқ. Міне, көрдің бе? Демек, ол кісіні сүйемін деуге әлі ерте. Сонда бұл қандай сезім? Кеудеңде кімнің жүрегі солып тұрғанын ұмытып кеттің бе? Оның әйелінің. Енді ойлан. Мүмкін сенің сезіп жүргенің сол жүректе сақталып қалған сезімнің ұшқыны шығар. Олай болса, ол уақыт келе ұмытылады. Сосын жүрегің жаңа сезімге, нағыз махаббатқа дайын болады. Соны күтуім керек қой. Әрине. Ал егер бұл сезім мүлдем жоғалып кетсе ше? Жаңа жүрегім ешқашан сүйе алмайтын шығар. Олай болмайды.
Ондай сезім міндетті түрде басымнан өтеді деп сенуім керек. Ол бойында тұрады. Бірақ сен оны байқамайсың. Уақыты келсе, бірақ сәтте лап етеді. Не істеуім керектігін енді түсіндім әке. Рахмет сізге. Сен бақытты болуға лайықтысың, қызым. Лап еді. О, әке, қалыз қалай? Шүкір, бәрі дұрыс. Е, қалай өтті? Жақсы. Сауып кету тиіс. Саған бір тапсырма бермекпін. Е, тыңдап тұрмын. Данияр, бір екі күн әкешім қасын болам деп сұранып кетті. Дәмірге де табиғаттың аясында болған пайдалы. Иә. Төртінші палатадағы науқасқа сауықтыру курсын Данияның орнына сен өткізсең қайтеді? Құралайға ма? Иә, Құралайға. Әрине, әке. Өткізейін, жарайды. Басқа малында жақсы. Жақсы, жарайды. Жақсы, әке. Балам! Кіріңіз. Сәлеметсіз бе, Құралай. Сәлеметсіз бе, бейбіт талғат. Байқаймын, сауығып келесіз. Өткізу керек. Осыны естігенме қуаштым. Ал, сауықтыру курсын жалғастырамыз ба? Иә. Киініп алыңыз, мен сізді дәлізде күтемін. Жарайды. Қалың қалай болам. Қан жаққа барасың ба? Қай жаққа барасың, қайшы? Ауыртын жарамыз ба?
Құлыншағым қайда? Әне. Оқан атымау. Өп күнім ау сол, алтыным ау. Келіңдер, мына жылы сүтті ішіп алсын. Өп болып оным, күнім менің алтыным. О, құлыншағым сол, алтыным менің, алтыным. Ой, бай, ой. Атаңды қарашай. Жүріңдір, шай дайым болды. Отағасы? Ау. Жүр, шай ішеміз. Жоғары. Дем шығарамыз. Қайтадан аламыз, кетіп бірге қайталаймыз. Кеңнен алыңыз, сүреміз. Шығарамыз. Тағы бір жол. Үш. Атаң жан болды. Оо. Құлыншағым менім. Сондай тәтті. Немерелеріңіз бүгін жарады әке. Киімін өзі киіп, маған отын тасуға көмектесті. Рас па? Рас. Қойшы. Ой, алтын. Бәрекелді. Айналып қана кетейін. Адам болды деген осы. Менің бота ханым көмектесуге жарап қапты. Иә. Сол үшін саған тосын сый бар. Ол қандай тосын сый деші? Айтпаймыз, е? Айтпаймыз. Айт енді, Дәмерге айта қой енді. Кейін білесіңдер. Ой, пыра. Әке, жол ұзап кетті ғой. Қайда бара жатырмыз? Қазір көресің. Жүр, жүр. Қалма. Жаяу жүру денсаулыққа пайдалы деген. Қане балам. Қалайша ұмытып кеткен бұл жерді? Бала кезімде осы көлдің жағасында талай ойнап едім ғой. Осыдан көп жыл бұрын осы көлдің жағасын ата бабаларымыз мекен еткен. Бұл шынында да қасиетті көл. Адам баласына күш қуат береді. Қазір бізде күш қуат сұрап көрейік. Ей, қасиетті көл! Біздің әулетімізге күш қуат бере көр. Қиялдап кеттіңіз ғой, әке. Сенсең де, сенбесең де мейлі шырағым. Бұл шынымен киелі қасиетті көл. Не көріп тұрсың? Айналамыздың бәрі әдемі.
көл түпсіз терең секілді. Айттым ғой. Бұл көлдің сарқылмас қуаты бар деп. Адамдардың жанын да тәнін демдейді. Қасиетті көл. Қалай балам? Көл саған ұнады ма? А? Рахмет сізге, әке. Шынында да ғажап жер екен. Саған ұнады ма? А? Кел, отыр, отыр. Бөледі кім жылаған.